Сәлем, достар! Кім епті? Кім тапқыр? Кім жылдам? Білгім келе ме? Олай болса, спорттық интеллектуалдық шытырман бағдарламасын тамашала. Бүгін біз ең үздік нәтиже көрсеткен ойыншыны анықтайтын боламыз. Достар, шытырманның кедергілерін бағындыру оңай емес. Бірақ сендер бәріңде бағындыра аласыңдар. Ендеше уақыт созбайық. Сайыскерлерімізбен таныс болайық. Алғашқы қатысушымыз астаналық Айша. Және Тараз қаласынан келіп отырған Тоқмұхамед. Сонымен қатар жеті сайлық ару Гүлнарфис. Құрметті жанкүйерлер, бүгінгі ойында белсенділік танытып, сайыскерлерге қолдау көрсетіңіздер. Ал мен әдеттегідей көрермендердің жанынан табылайын. Біз бастаймыз! Бірінші кедергіміз жартас. Ойыншы биіктікке тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсете білуі тиіс. Не ғұрлым тез өрмелеп шықса, келесі кедергіні бағындыруға өтеді. Айша, ойын ережесі бойынша аз уақыт ішінде жартасқа тезірек өрмелеп шығу керек. Саған сәттілік тілеймін. Кеттік! Ал, Айша, жарыс жолын бастады. Жартасқа өрмелеп келе жатыр. Өте жақсы көрсеткіш. Міне, бұл биіктің ортасына да жетті. Енді өжеттік танытып өрмелеп шығу керек. Ұстайтын тұтқалар алыс әрине. Тағы да кішкене қалды жаным, тездет, тездет. Дегенмен, алған бағыттан қайтпай, міне қайсарлықпен дәл қазір осы тұста сәл кідірді. Жарайсың. Қап әттеген ай. Абай бол! Уақыт көрсеткіші. Сәл ғана сусып алға шықты. Алдағы кезеңдерде оның орын толтыруға болады. Ал бұл жартас биігін қалайда бағындыру керек. Міне, саусақпен болса да әлініп, соңғы межеге жету керек. Және әй, бәрекелді, жарайсың. Барлығымыз Айшаға дәл қазіргі сәтте жанкүйер болып отырмыз. Ол жартас биігін бағындырды, сенімді ақтады, бәрекелді. Мәреген жетті! Жарайсың, қызым! Тоқмұхамед, жанкүйерлеріңнің үмітін ақтайсың деген ойдамын. Алға! Міне, Тараздың тарланы Тоқмұхамед. Бұл биікті бағындыратыны сөзсіз. Оған себеп қалайда осы кезеңнен өту керек. Ал қалай өтер екен? Міне соны байқайық. Алға, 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 алға. Жанкүйерлердің жұмысы ол дәл қазір Тоқмұхамедке қолдау жасау. Және алға деп айту. Ал, алға қарай жүру үшін, жүгіру үшін, немесе өрмелеу үшін оны жарысқа қатысушы барынша сезіну керек. Және мұқият болу керек. Сақтық шараларының барлығы қамтылған. Алға, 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 қане! Құлаймын деп қорықпай өнер көрсету керек. Міне, нүктеге де жақын, және ол жартас биігін бағындырды деп айтуға жақын тұрмыз. Және осы сөзіміз амалға айналды, бәрекелді. Және ол мәреге жетті,
Tok Muhammed'in dostları köp be? Ya Tok Muhammed'in dostları öte köp. Ol öte aşık bala özü sonday köpşil. Jaraysın Tok Muhammed. Gülnarfiz, jartasqa örmeleu oñay emes. Biraq sen barınşa tırısıp kör. Alğa! Ya rasında da bul biyikti bağındıru ol barlığının kolundan keletin şaruwa emes. Öte kürdeli, kürdeli kezeñ. Degenmen Gülnarfiz osı jartas biyigin bağındıruda. Kane, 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 jaraysın! Tamaşa öner körsetip keledi jäne özünün katarlastarınan uakıt körsetkişi boyunca alda. Tabet degen ay, sel gana sätsizdik. Degenmen onun ornun toltıruğa bolat. Mine barlık ayla tasildin koldanuudun şeberi özüne saktık şarası retinde baylangan arkanının özünü amaldap keled. Jaraysın. Sıldam, Gülnarfiz, uaktas kaldı. Ya jankörlerdin ümitin aktauga tolık negiz bar. Mine soñğı adımdı jasadı, berekeldi. Mineki kondoy keremet, jaraysın. Екінші кедергіміз аспалы көпір. Ойыншының мақсаты көпірдің соңына дейін құламай өту. Айша, келесі кедергі аспалы көпір. Бұл сайысты ептілігіңді барынша көрсетуге тырыс. Алға! Міне, ә дегеннен Айша жүгіре жөнелді және қап. Қап, әттеген ай құлап кетті. Kaniki, ol tağı da oyundu jalgastıradı. Kaniki Ayşa, tizdet janım, tizdet. Bul, oyunga özgeris berer katelik emes. Sebebi, ekinci mümkündükte, eşkanday katelikke boyaldırmay jügürb ötüge bolat. Sel, saya bırsıp kaldı. Endi, barınşa muhiyat mine, saktık ben, tepe-tengdik ben qatar denene tük ustap. Bol aspalı köpirden ötüge jaqın. Jäne Ayşa bol kedergini bağındırdı dep aytuğa bolat. Jäne jaraysın. Tok Muhammed köpirden de sürünbey ötesin degen ümittemin. Kettik. Al Jartas biyiginde uakıt çoğaltkan Tok Muhammed aspalı köpirde de asıgar emes. Mine ayağında basıp katerikke eşkanday boy aldırmay özünün tañdağan täsili bar däl osılay. Jıldam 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 jügür kaneki jügür. Soğuna deyin kulamay jetse ol da jetstik. Sonduktan осы орайда Tok Muhammed'tің әдісін әдемі деп айтуға негіз бар. Міне, циркте өнер көрсететін әртістер сынды арқанның үстімен. Мәрегеде аз қалды. Қанеке, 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 қанеке. Арқанның үстімен жүріп келе жатқандай. Я, бұл да шеберлік. Жақын және бағындырды бұл кезеңді. Бәрекелді. Және енді жарайсың. Тоқ Мұхаммед бос уақытын қалай пайдаланады? Тоқ Мұхаммед бос уақытын өте тиімді пайдаланады және спортпен айналысқанды ұнатады. Жарайсың. Бұл шытырманның тағы бір күрделі кезеңі, сондықтан ептілігіңді танат. Кеттік! Гүлнарфиз өте тамаша өнер көрсетуде. Жартасқа да жылдам шыққан қатысушы. Байқа, байқа, қанеки. Асықпай. Міне. Жетісайлық бүлдіршіннің бұл шытырманның жарыс жолында жасаған
Şeberligin gördük. Bärekelde. Jaraysın. İki kezeğinin uaqt körsetkişi boyunca Gülnar Fiste 1 minut 36 sekund, Ayşada 2 minut 26 sekund, Tok Muhammed'de 3 minut 8 sekund. Üçüncü kezeğ, aynalı bölme. Bu sayısta oyuncu 4 kabırğası aynamen kaptalgan bölmege kiret. Oyuncu koyulgan suraqtarga ya ne jok dep jawap beru kerek. Eger oyuncu 3 suraqqa da dırış jawap bere almasa, ol tömen kulayt. Ayşa, aynalı bölmenin aylalı suraqtarın bastayımız. Men sağan 3 suraq koyamın. Eger de 2 ret katilessen, tömenge kulaysın. Oyun erijesi tüsnükte koy. Ayşa, mıkıyattın da birinci sırak. Ardak Nazarov, aktör. Şok. Birinci sırakı dırış şahap verdi. Kelesi sırak. Şağala, çöl dalanı meken etet. Şok. Bärekelde, iki sıraktan da müdürmey ötti. Sonğı sırak. Tasqırdın küşügün bültürük dep atayt. Ya. Ayşe üçüncü sıraqqa da dırış şahap verdi. Dırış şaraysın. Minet boldı, kızım. Ayşe, men seni kuttuktaymın. Aynalı bölme kedergisinden müdürmey, sürünmey öttin. Ayşe, adibi kitaptar okuyma. Mektepterde jaqsı boredi. Şaraysın Ayşe. Дайынсын ғой, а? Иә. Онда мұқияттың да. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров. Иә. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Екінші сұрақ. Су жүрек деп өте батыл адамға айтылады. Иә. Өкінішке орай Тоқ Мұхаммед екінші сұрақтан қателесті. Соңғы мүмкіндікті Тоқ Мұхаммед қалай пайдаланар екен? Өкінішке орай екінші сұраққа жауап бере алмады. Алдыда әлі тағы сұрақ бар. Мақта қыз мысығын бидайдың дәнегін тауып алған соң шақырды. Жоқ. Соңғы сұраққа дұрыс жауап берді. Жарайсың. Құттықтайым, қане жанкерлерге сәлем жолдайық. Сәлем! Гүлнар Фис, мен саған қазір 3 сұрақ қоямын. Сен оларға «я» немесе «жоқ» деп жауап беруің керек. Дайынсың ғой? Иә. Гүлнар Фис, бірінші сұрақ. Теңіз арыстаны деп китті атайды. Жоқ. Бірінші сұраққа дұрыс жауап берді. Келесі сұрақ. Түйе мен биенің жаңадан сауылған сүті шұбат деп аталады. Иә. Өкінішке орай екінші сұрақтан қателесті. Келесі сұрақ. Әрі соңғы мүмкіндік. Өкінішке орай екінші сұраққа жауап бере алмады. Алда әлі тағы сұрақ бар. Ақ сүйек ұлттық ойын. Иә. Үшінші сұраққа дұрыс жауап берді. Жарайсың. Гүлнар Фис, сен үш сұрақтың екеуіне дұрыс жауап бердің. Және де түйе мен биенің жаңадан сауылған сүті шұбат емес, саумал деп аталады. Жаттап жүр, жақсы ма? Төртінші кезең. Арнайы бөлмеде лазер сәулелер құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей бөлменің соңына дейін жетуі тиіс. Егер ол лазерге тиіп кетсе, дабыл белгісі қағылады. Айша, алған бетіңнен тайма, жеңіске ұмтыл. Міне, Айша дәл қазір тізімде екінші келе жатыр. Егер осы сәулелі бөлмеде сәтті өнер көрсетсе, онда көш бастауға мүмкіндік бар. Және бір лазер сәулесін қиып өтті,
Ай, қабек деген ай бір лазер сәулесіне тиіп кетті. Байқамай қалыпты. Ол өрескел қателік емес. Міне жүздеген сәуленің біреуіне ғана тиіп, өзгелерін мұқият болып өтетін болса, онда жеңістің ауылы алыс емес. Жарайсың. Тоқ Мұхаммед, алға! Е, таразылық тарланға жылдамдықты арттыру керек. Себебі сатыда соңғы келе жатыр. Тұғыр бейігіне көтерілу үшін тынымсыз еңбек ету керек. Ал дәл қазір міне жер бауырлап өткен тәсілі өте жақсы болды. Бір де бір лазер сәулесіне тимей, бұл кедергілерді бағындырды, бәрі келді. Менеге ол жетті жарайсы. Гүлнәрфис, лазер бөлмесі шапшаңдықты, қырағылықты, сақтықты аса қажет етеді, сондықтан бар күшіңді сал. Бүгінгі жарыс жолында жеңімпаз атануға жақын қалған Гүлнәрфис. Міне лазер сәулелерінде мұқият болу керек. Ештең етпейді, жалпы уақыт көрсеткіші жақсы. Міне соны білген Гүлнәрфис бұл кедергіні қиналмай бағындырды. Жарайсың! Төртінші кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Гүлнәрфисте 3 минут 2 секунд. Айшада 3 минут 39 секунд, Тоқ Мұхаммедте 3 минут 44 секунд. Бесінші кезең – тымақ ату. Бұл сайыста ойыншы сегбеге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп, сырыққа ілініп тұрған тымақты қамшымен атып түсіруі тиіс. Айша, бұл сынақтан сүрінбей, адаспай тапсырманы орындайсың деген сендемін. Алға! Айша, бесінші кезеңде өте баяу бастады. Сегбеймен сырғанау оңай емес. Алға, алға, қызым. Жылдамдықты арттыру керек. Әр бұрылыста уақыт жоғалтуға болмайды. Және төте жолды да тез табу керек. Себебі қолынан бәрі бірде бәрі келеді. Уақытты тоқтату мүмкін емес. Міне сол зулаған уақытты зымырап жүріп сегбеймен қуып жету керек. Қане, Айша тағы бір бұрылыста сәл ғана кідірді. Жалпы жылдамдығы жақсы. Қане, енді екі айрық жолда ең дұрысын таңдау керек. Бәрекелді! Ол мәреге апарар жолды жазбай таныды. Жарайсың! Енді тек осы кезеңнің соңғы шарасын атқару керек. Сөйтіп мәреге де аз қалды, қане Айша! Айша, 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 тездет, тездет, Айша! Шытырманның соңғы кезеңіне дайындалу қажет. Қамшы қолда. Енді дәл соққы жасаса болғаны. Міне сегбеймен жақындады. Бір ғана соққы. Жетпейді екінші соққыда. Үшінші соққы осы кезеңді аяқтады. Жарайсың! Тоқ Мұхаммед, сәттілік! Кеттік! Тараз шаһарынан келген Тоқ Мұхаммед бұл бұрылыс көп қалашықта адаспайды деп сенеміз. Себебі тарихы мың жылдық. Қорқып тұрған сияқты, қанеки, біз саған сенеміз. Тараз шаһарын аралау барысында көптеген бұрылысты тануды, білуді
Дағдыға айналдырса керек Тоқмұхаммет дәл қазір осы қалашықтың, кішкентай қалашықтың барлық бұрылысын бақылап келеді. Сегбеймен тек баяу сырғанағаны болмаса, аяқ алысы жаман емес. Осы бұрылыста. Жарайсың! Тездет, тездет, жылдамдық қос. Дұрыс бағытта келе жатыр, енді таңдау еркі. Әне, ет түзу жолды төте деп ойлады, дегенмен ол тұйыққа апарып, тірейтінін білген жоқ. Міне бас көтеріп бір қарап алу керек. Бәрекелді, енді бір дұрыс бұрылыстың бар екенін білет. Тоқмұхаммет сол жолға түсу керек. Бәрекелді, жарайсың. Не деген зерек азамат. Жылдамдығы да жаман емес. Осы бөлмелердің соңғы жолында жылдамдықты өтетті, ол жақсы. Әне, қамшыны қолға алып, келесі кезеңге дайындықтың алғашқы амалын жасау керек. Себебі, асауатқа мінер тұста қолда қамшы болу керек. Жарайсың! Әнке, ұр, жарайсың! Тұбаға тұсайсын аяқтайтын Гүлнәр Фис. Гүлнәр Фис, сәттілік! Кеттік! Жетсай жерінен келген Гүлнәр Фис жақсы сырғанап келе жатыр. Я, сегвейді дәл қазір табан астына қондырып алу керек. Дұрыстап, міне, бойды тіктеп, алға басты. Бәрекелді. Дегенмен әр бұрылыс өзіндік қиындықпен келуде. Жарайсың, Гүлнәфис! Қане-қане-қанеки! Міне, қабырғадан тіреліп тепетеңдікті сақтаудың тың тәсілін тапқан Гүлнәрфис зу өтіп өте шықты. Бұл бұрылыстан енді қажетті бұрылысқа бағыт алған жоқ. Не деген тапқырлық! Осы түзу жолды табуда Гүлнәрфис шеберлік танытты. Ал Сегбей шын мәнінде дәл қазір сырғанауға көнбей жатқан сияқты. Міне енді қолға қамшыны алар тұс. Я, Сегбеймен сырғанау қиын болғанымен асауаттың үстінде отырар тұста Гүлнәр Фис шеберлік көрсететініне сенеміз. Бәрекелді! Жарайсың! Қатысушы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тұрысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Бес кедергіміз артта қалды. Соңғы шешуші сайыс асауды үйрету және оны бастайтын Айша. Айша, іске сәт! Кеттік! Сәттілік серік болсын дейміз. Міне жүйріктің жалына жабысты. Бұл өте әдемі әдіс. Шыргөбелек айналған байшывардың үстінде табжылмай отыр. Е, арғымақ асауат барлық бағытта ойқастап көріп жатыр. Жалына жабысқан Айшаны құлату оңай емес. Тұлпарыңа берік бол, Айша, ұста, ұста. Тізгінді жібермей, тамаша өнер көрсетіп келеді. Уақыт көрсеткіші өте жақсы. Ал енді өзінің асау қылығын жасайтын тұс арғымақта шаршап болдырған сияқты.
Өте керемет әдіс. Міне, басында дулыға. Және оның икемсіз киілгеніне қарамастан жақсы өнер көрсетті. Жарайсың! Керемет, қызым! Айшаның өзі секіріп түскен сияқты. Дәл солай. Тоқ Мұхаммед аздап қобалжып тұрған сияқты, дегенмен оны қолдайтын жанкүйерлер бар. Бізде сәттілік тілейміз. Кеттік! Иә, Таразда абсент деген өте жүйрік арғымақ болған. Және сол арғымақтың үстінде өнер көрсеткен тараздық шабандоздар сияқты Тоқ Мұхаммед өте керемет өнер көрсетуде. Осы тұста бәйгеге түссе оза шабатын Тоқ Мұхаммедтің аяғы алысы өте жақсы. Қане? Тақымды тас қылып қысқан Тоқ Мұхаммед асауға бас білдіруге жақын. Және міне тізгінді жібермей жабысып алған Тоқ Мұхаммедтің өнері өте жақсы, сақтық шарасы да керемет. Қабәк деген ай, дегенмен жақсы көрсеткіш. Міне бейне қайталауда Тоқ Мұхаммед көкпардың серкесін ілетіндей әдіс жасайтын сәт. Өзі секіріп түсті. Ол да сақтық шараны ойлағандығы. Соңғы түйенің жүгі ауыр дейді, дегенмен Гүлнәрфисқа сәттілік тілейміз. Алға! Ал Гүлнәрфис, жеңімпаз атануға жақын. Уақыт көрсеткіші өте жақсы. Міне, талай аламаннан оза шапқан арғымақтың үстінде денесін тік ұстап отырған, жеңімпаздай отырған Гүлнәрфистің тақымға басқан тұлпары дәл қазір. Қане, мұқтап ұстан. Асау қылықты енді бастайды. Міне, оқыранып, олай да былай шауып жатқан жүйріктің осы әрекетіне қарсы шара қолданып жатқан Гүлнәрфис тамаша өнер көрсетуде. Жақсы көрсеткіш. Қорықпа, Гүлнәрфис. Қабәк деген ай құлап кетті, дегенмен жақсы көрсеткіш. Бейне қайталау барысында өте әдемі әдіс жасағанын көріп отырмыз. Сәл ғана сәттілік қажет болды. Спорт өмірдің көркі. Салауатты өмір салтын ұстанайық, достар. Спортпен шұғылданайық. Тоңда ғана епті шымыр боласыңдар. Арылана, сен бір нәрсені ұмытып кеткен сияқты. Солай ма? Әрине, бүгінгі ойынның жеңімпазын анықтамаймыз ба? Есіме салғаның жақсы болды. Ендеше қатысушыларымыздың нәтижелерін жариялайық. Баста. 5 минут, 25 секунд уақыт көрсеткіші Тоқ Мұхаммедте! Бәрекелді! Ал Айшаның уақыт көрсеткіші 5 минут 4 секунд. Жақсы нәтиже! Ал Гүлнәрфистің уақыт көрсеткіші қандай екен? Оның уақыт көрсеткіші 3 минут 36 секунд. Сонымен бүгінгі ойының жеңімпазы Гүлнәрфис! Бәрекелді, құттықтаймыз! Келесі көріскенше, шытырманның қызығын бөліскенше!